Тайпи мемлекетінде өткен дүбірлі додада түркістандық тайквондашылардың бағы жанды. Кадеттер арасындағы Азия чемпионатында 4-1 өреніміз жеңіс тұғырынан көрінді. Оларды күтіп алуға жиналған жора жолдастары мен бапкерлері жүлделеріне қоса қуануда. Азия чемпионатына барып келдік. Бұл бірінші Азия кадеттердің арасында бірінші Азия чемпионаты еді. Біз Түркістаннан екі бала бір қыз бардық. Үшеуімізде қола жүлдеге еленіп келдік. Абырой түсірген жоқпыз. Өзіміз Алматыда дайындалдық, сборда болдық. Есемізді түсірмедік. Ұтылған кезде тағы да ары қарай жалғастырамыз деп өзімізге уәде бердік. Өткен Азия чемпионатында қола жүлдегерге иелендім. Бірінші ой Корея мемлекетімен түсіп, 11-10 есебімен жеңдім. Екінші ой Лебанон мемлекетін спортшысы шығудан бастады. Үшінші ой Сауд Арабия мемлекетінен ұтылдым. Осы спортта Тәңірберген Бірғанат ағайыма көптеген рахметімді айтамын. Және де жаттықтырушым Құралбаев Ринат ағайыма рахметімді айтамын. Енді жүлдегерлер есімін тарқатсақ, Мәди Әубәкір 45 келі салмақ дәрежесімен үшінші орынды алса, Еламан Балтабаев 61 келіде ерекшеленді. Әмина Нұрғазығызы 59 келімен көпшілікті таңғалдырса, Молдовада өткен турнирде Арман Серікова бірінші орынды қанжығасына байлады. Біз кеше Тайпей қаласына жарыса алып келдік. Үш бала Түркістан атынан барды. Үш бала да үшінші орында ие болдық. Жарыс қиын болған жоқ. Мен өзім екі ой істедім. Бірінші ой Лебанон қаласының баласынан аттым. Екінші ой Тайпей Корея қаласының баласынан жеңіліп қалдым. Осы әлем чемпионатында ұтылмауға тырысамын. Алдағы оқу жаттығу жиындарын жақсылап өткізіп, жақсылап Түркістан атағын шығарамын деген ойдамын. Бізде спонсор болатқан жаттықтырушыларыма алғысым білдіремін. Қалдарбеков Рүстем мен Әбілхан Өмірбеков және Жүсіпәлі Бектұрғанов пен Ринат Құралбаевтардың бұл өрендер үшін еңбегі сүбелі. Номері 4-ші, номері 9, 15-ші мектеп оқушыларының жеңістері өзгелерге де үлгі болса деген сенім бар. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.